Армысың қалқым, қазір көпшілік жастарда, үлкендерде температура шығып, суықтанып атыр. Соған мина базилинді әттен ыстық суға жылытып, арға барлық жақтарыңызға растирияне жасатып, жағып шығып, да? Аяқтарыңызға. Сосын, ана звездочканы саусақтарыңыздың арасына аздап-аздап жағып, нәске кейіп жатыңыздар. Азанда ыстықтарыңызда түсет, тымауда грипте кетет, тымауда кетет. Одан кейін мен айтайын дегенім, киіктің қарындағы боқ мыңда бір кеселге ем. Ол оны шетелде біледі. Киік ең жақсы шөптерді жейтін олар біліп, одан дәрі жасап, қарындағы несін шетелдерде пайдаланып атыр. Енді есектің құлағының қанын ағызып, күйіп қаған жерге жақса, ол да күйікті кетіреді. Есектің сүдігі қотыр кеселге ем. Енді біздер доқтырға барамыз, дұрыс па? Доқтыр бізге көп ақшаға дәрі-дәрмек береді, ол наркотик. Оны уақытша бізді қойдыртады, сол ана дәрі. Бірақ ол сол доқтырың да, тәуің де, бақсың да, палшың да айтпайды. Бір киелі жерге барсаңдаршы, таза ауа жұтсаңдаршы, таза суға шомысаңдаршы, киелі суға деп айтпайды. Со егер де сіздер, мына әзіреталының тұқымы барлық жерде бар. Мысалы, Мақтарал ауданында асыға тәуле бар. Оның суы жыл су, Мимбада деген жерден ыстық су шығып тұр. Енді Сарағашта әзіреталының тұқымы шаймерден деген ата бар. Оның да айна бұлақ, қотыр бұлақ, дәрет бұлақ деген суы бар. Оған барып шомылса, көп кеселдерге ем. Енді Шымкентте әзіреталының тұқымы қошқар ата бар. Қошқар атаның суына мұздай су болса да 10 күн барып, бірақ 10 минуттан артық түсуге болмайды. Сол түссе бел ауру, аяқ ауру кеселдердің бәріне ем дом болады. Одан кейін мына Түлкібаста Ванипкада Түлкібас әулие дейді. Ол Әзірі Сұлтан бабаның бабасы. Әзірі Сұлтан бабаның әкесінің аты Ибрагим. Әзіреталының әкесі Махмұт. Ибрагим Махмұт Ілияс Ыстықбар Шайық. Бұл кісіні қазақтар, арабтар біздерді не қылмақшы ма, елімізді жаулап алмақшы ма деп қазақтар өлтірген. Сол кезде өлейін деп жатқанда мен тауға көміңдер, мен сол жерге құдық қазыңдар, құдықтан шипалы су шығады.